Меніңше киіз үй фото не кинокамераның құрылымына ұқсайтындай. Қараңыз, объективке алынған заттан түскен жарық құрылғы арқылы пленкаға түседі. Ал пленка оны кадр етіп сақтайды. Егер сізде киіз үйдің ішінен түндігі түрілген шаңыраққа көз тігіп қарайтын болсаңыз, аспан әлемінің киносына куә боласыз. Бұлттардың ұлы көші, тырналардың тізбектеп ұшқан сәті бәрі-бәрі де жүрегіңізде мәңгі сақталады. Бәлкім Шәкәрім атты балада түндігі түрілгелі тұрған киіз үйдің шаңырағынан аспанға қарап, талай рет қиялға шомып армандаған болар. Өз қиялында алысқа самғап ұшып, арманындағы әлеміне қалай сүңгіп кеткенін байқамағанда шығар сірә. Қазақ киносына өлшеусіз үлес қосқан, тұңғыш қазақ кинорежиссер атанған, барлығы да құрметпен Шәкен деп атайтын, елден ерек жаралған Шәкен Айманов бала кезінде қазақ кинематографиясының алғашқы кірпіші болып қаланатынын білді ме екен? Шәкен Кенжетайұлы 1914 жылдың 15 ақпанында Баянауыл ауылында дүниеге келген. Бұл көз тартар сұлу көлдері бар табиғаты тамаша мекен. Жердің жәннатына баланған өлкенің жұмбақ үңгірлері мен таңбалы тастары талай тарихтан сыр шертеді. Шәкеннің өз туралы айтатын бір әңгімесі бар. Ол бала кезінде оңашада тасқа отырып алып ағыл тегілі жылайды екен. Сол кезде оның сыртынан көрген бір қария: «Тимеңдер, бұл бала жаратқанмен тілдесіп отыр» деп маңына ешкім жолатпайды екен. Төлебай бабаның сол жаңағы майырылған жебені қайырылған найзаның ұшын шыңдап әрі қарай жаугершілік жаңағы жаудың соңынан қуып береді екен деп жазады. Енді сол бабадан қалған өнер ғой, ұсталық өнер. Төлебай бабамыз ғұламаған мәшһүр зубатамыз айтады, үйсін төлебаймен түйдей жасты екен, бір жылы туып бір жылы дүниеден өтіпті дейді, 20 жасында ұсталық қоныпты дейді. Содан бұл ұсталықхана бізде аталарымызға 1683 жылдан бері. Содан бері бұл 1928 жылы колхоздастырудан кейін жаңағы кеңес үкіметі болды. Мынау тың игеру қарсаңында тоқтаған доғарлығын ұсталық еді. 95 жылы әкеміз Жұмат ақсақал қайырдан іске қосты. Бүгінгі күні де әлі жұмыс істеп тұрған жайы бар. Енді бұл ұсталық өнер болғаннан кейін ол кие деген бар ғой. Ұсталарды кие санаған ғой, біздің киелі қасиетті санаған. Өйткені темірмен жұмыс істеу, көмірмен, ағашпен жұмыс істеу деген өнер ол екінің бірінің қолынан келе бермеген. Шәкен атамыз да кезінде осында бізде Бозай деген жерде Жәми ұста деген атамыз тұрған, ол кісінің баласы Мәншүкті атамыз ұста болған. Сол кісілерге келіп жаңағы осы ұсталыққа, бабамыздың ұсталығына жаңағы соғып кетіп отырған дейді. Бұл ұсталық деген өнер жаңағыдай, жаңағы ол кісінің өнері, әншілік өнері, домбыра тарту, бәрі арғы тегінен деп айтуымызға болады. Бала кезінен ән салып домбырамен түрлі күйлерді тартып өскен ол 1928 жылы орта мектепті бітіреді. Араға уақыт салып 1931-33 жылдары Семей педагогикалық техникумын тәмамдайды. Жүрегі өнер деп жырлаған бозбала оқуын аяқтаған жылы Ғабит Мүсіреповтің шақыртуымен Алматыға келеді. Мұнда ол қазақ драма театрына қабылданады. Бойы тың, ойы сергек Шәкен театр төрін тек еңбек пен бағындыратынын жақсы түсінді. Өзіне тән айрықша мінезімен көзге көрініп, рөлдерді шебер орындап, табиғат сыйлаған талант арқылы алматылық көрерменнің ықыласына тез арада бөленді. Иә, оның өртүлғалы жарқын бейнесін аңғармау мүмкін емес еді. Айманов 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарының басында қазақ театр өнеріне құбылыс боп келді. Оның Ахан Сері, Амангелді, Петруччо, Ателло сияқты ойлы образдары қазақ театр тарихында мәңгіге қалады. Көп ұзамай қазақ драма театрының үздік актерін айналған ол бірнеше жыл бойы осы театрға жетекшілік етеді. Небәрі 33 жасында қазақ кісірінің халық артисі. 5 жылдан соң Мұхтар Әуезовтің Абай пьесасы бойынша қойған спектаклі үшін 3-ші дәрежелі Сталин сыйлығының иегері атанады. Ол тұлға ретінде қалыптасып көптеген жетістіктерге жетті. Қаншама жүлделерге, атақ марапатқа қол жеткізді. Тәйірі
Aktörge odan artık ne gerek deseñiz. Alayda 40'a tolgan şağında Aymanov teatrdan ketedi. Şakeñniñ Kazak teatr önerine koskan ölçüsüz eñbegin eskersek, bul şeşimniñ koğamga kançalıktı katta eser etken bol joq emes. Ataktanqa bölengen, ärtistermen sınışlardı moyındatkan, sahnaga ülken tuğundularda alıp keletin şağında Şakeñ Aymanovtıñ teatrdan ketuine ne sebep boldı? Osı orayda sol zamanda orın alğan eleuli tarihi jağday KSRO'ga faşist Germaniyanın soğıs jarıyalağan kez jayında ayta ketken jön bolar. 1941 jılı kengestik jetek studiyalar Mäskeu men Leningrad'dan Almatıga köçürülüp ortalık biriktirilgen kinostudiyalar kuruldu. Osında Eisenstein men Pireyev özdük tuğundular tüsürüp dersler okudu. Almatıda sol uaktarı Sergei Gerasimov, Lyubov Orlova, Boris Babochkin сияқты атақты адамдар тұрды. Осындай шеберлер дәріс берген Бүкілодақтық мемлекеттік кинематография институты жұмыс істеп тұрды. Жетекші студиялардың Алматыға көшірілуі Шакен Аймановтың кино саласына бет бұруына зор ықпал етті. Түсіру алаңында бар ынта ниетімен жұмыс істеген Айманов жаңа мамандықтың қыр-сырын тез арада меңгере бастайды. Шакен Амангелді картинасының эпизодтарында ойнап, Райхан фильмінде Сәрсеннің, Абай әндерінде Шәріптің образын жасайды. Ал 1953 жылы Жамбыл фильмінде өзінің алғашқы басты рөлін сомдап шығады. Осы рөл арқылы Айманов театр көрерменіне ғана емес, бүкіл қазақ жұртына танымал болады. Айманов Карл Гаккельмен бірге бір жылдың ішінде түрлі жанрдағы екі фильм Махабат туралаңыз және дала қызын түсіріп үлгереді. Түрлі жанрға тамырын терең жая бастаған қазақ кино әлемі драматургияның да, режиссураның да жаңа толқынына жару болды. Ал Шакеңнің шығармашылық тойымсыздығын осы олқылықтың орнын толтырарлық әрекет деп білуге болады. Біресе музыкалық комедияның сырына, біресе әлеуметтік реализм ағымына. Тағы бірде шытырман оқиғаларға толы истерін жанрларындағы фильм түсіруге ұмтылған майталманның бұл қадамы отандық кинематографиядағы батыл бастама деп түсіну керек. Жаңа кинокомедия көріңіз. О, қызық па? Білмеймін, әркім әртүрлі айтады. Момент. Ол комедияның аты қалай? Сақиялы періште. Киноны ойын ретінде көретін Шакен кино әлемін түрліше қолпыртып, оның басқа қырларынан үліп, айрықша құнды нәрселер тауып ала беретінде. Кино саласында ол актер, режиссер ретінде, және өз фильмдерінің сценарийлерінде жазуымен танылды. Оның картиналары қуаныш пен үмітке толы болды. Классикалық, америкалық мюзикл жанрында түсірілген фильмдері әлі күнге дейін көпшілікті тәнті етіп келеді. Әр бір кадры үміт пен сенім туңған бұл картиналарда Шакен жас киногерлердің, сазгер орындаушылардың жаңа қырларын аша білді. Жас таланттарға жол ашты. Туа біткен таланты мен өнердегі тәжірибесінің арқасында оның фильмдері бұрын-соңды болмаған табысқа қол жеткізді. Айманов КСРО-ның ең мықты режиссерлерінің бірі ретінде танылды. Әлесінде енді мынау түскі ас тамақ кезінде елдің бәрі тамақтанады ғой. Мына ескі студияда сонан ескі студияның алаңында бір үлкен дуб тұратын ағаш қаз бар ма жоқ па білмеймін енді. Үлкен керемет енді. Сон көлеңкесінде Шакен аға отырады. Алдында сон шахмат. Сонан кейін өтіп баратқан жаңа кинсудың адамдарын өз таныстарын әй бергендер деп шақырып, бәрін жеңетін. Әлесіне бәрін жеңеді. Режиссер әрбір кадрда түрлі символикаларды шебер көрсете білді. Бәрі де қарапайым әрі түсінікті. Фильмдерінің оқиға желісі көрерменді жетелеп отырумен қатар келесі эпизодқа психологиялық тұрғыда дайындайды. Алдар көсе фильмінің бастапқы кадрындағы алдыңғы планда домалап бара жатқан қаңбақ нені білдіреді деп ойлайсыз? Көрермен нені түсінуге тиіс?
Шакен Айманов өз фильмдерін кеңес заманында түсірген ескеруіміз керек. Ұлттық нақыштағы фильмдерді түсіргісі келетін ол, кеңестік идеологияны дәріптейтін фильмдерді де түсіруге мәжбүр болды. Бір жағынан Алдаркөсе болса, екінші жағынан біздің сүйікті дәрігер фильмін түсірді. Біздің сүйікті дәрігер фильмі сол замандағы орыс халқының үстемдігін көрсеткендей. Ата-бабаларымыздан қалған асыл мұрамыздың бірі ұлттық фольклорымыз екені хақ. Шәкен Айманов өз фильмдерінде қазақтың музыкасын, ұлттық өнерін, ауыз әдебиетін ұтымды қолдана білді. Оның картиналарындағы әндерді әлі күнге дейін халық сүйіп тыңдайды. Мәселен, «Тақиялы періште» кинофильміндегі ана туралы ән бүгінде ғаламтордағы ең көп ізделетін әннің бірі. Алпысыншы жылдардың ортасында ақын әрі публицист Олжас Сүлейменовке өз естеліктері бойынша сценарий жазуға ұсыныс жасауымен Шәкен Айманов шығармашылық қауымдастықты тағы бір таң қалдырған еді. Қазақ киносының қуанышына орай Олжас Омарұлы бұл ұсынысты қабыл алады. Осылай шығармашылық тандем құрған олар Атамекен фильмін жарыққа шығарды. Өздеріңізге белгілі, сол 60-шы жылдар Атамекен деген фильм түсірді. Бұл фильмнің сценарийін жазған қазақтың ұлы ақыны Олжас Сүлейменов болатын. Екеуінің арасындағы қарым-қатынас өте бір аға дос пен іні достың арасындай ізетке құрылған, құрметке құрылған жақсы қарым-қатынас еді. Жақсы шығармашылық бірлестікте болатын. Сондықтан да менің ойымша, Шәкен Айманов қашанда қазақ халқы бар кезде ешқашан аты өшпейді деген ойдамыз. Шәкен Айманов қазақтың асыл перзенті, маңдайына біткен жарық жұлдызы, қазақты әлемге танытқан дарын тұлға деп ойлаймыз. Сол бір жылдарға тән жасампаздығына қарамастан фильм атауының өзінде де бір сыр жатқан сияқты. Бұл атаудың астарына көп нәрсені сыйғызуға болатындай. Негізгі оқиға желісі соғыста қаза тапқан әкесінің сүйегін алып қайту үшін жүк пойызына отырып Твер жерінің Шалғай түкпіріне атасымен бірге аттанған жасөспірім бала туралы. Фильм соңында әкесінің бауырластар алаңында жатқаны, сүйегін қайта жерлеу мүмкін еместігі белгілі болады. Бар болғаны осы. Алайда бүгінгі күні аталмыш фильмді көріп отырып, сол кезеңнің цензурасынан қалай өткен деп ойланасың. Өйткені режиссер бұл фильмде қазақ халқының салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, халқымызға ғана тән ерекшеліктерін кино тілінде бүкпесіз сөйлеткен. Сондай-ақ авторлар кинотаспаның мазмұнын байыта түсу үшін де ондағы кейіпкерлердің өмірін, олардың арасында өрбіген қарым-қатынасты, баланың ержетуін де шебер суреттей білген. Фильм мазар салынып жатқан сәттен басталады. Атасы бос зираттың қабырғаларын сылап, ал немересі аяғымен сылақ илеп жатады. Содан соң бала алыс жолға шығар алдында тау өзеніне шайынып алады. Фильмнің кейіпкерлері түрлі елді мекендерді кесіп өтеді. Пойыз бір түннің ішінде қазақ даласын артқа тастап үлгереді. Ал таңертең бала Ресейдің үлкен өзендерін, алып қалалар мен зауыт мұнараларын, ормандар мен бір-біріне іргелес салынған ауылдарын алғаш рет көреді. Экрандағы музыкада, монтажда, нысандардан түскен жарық та баланың сезіміне сәйкес өзгеріп сала береді. Фильмде кеңес заманында қатаң тыйым салынған дүниелер көптеп көрсетілген. Солардың бірі корей, неміс, шешен халықтарының депортациясы. Бұл тақырып жабулы күйі қалуға тиіс болған, ал ислам діні туралы ойлаудың өзі мүмкін еместі. Алайда Атамекен фильмінің басы қарияның намаз оқып отырған сәтімен басталады. Жалпы фильмнің көтерген тақырыбының өзі Ұлы Отан соғысы кезінде майданда қайтыс болған ұлының сүйегін туған жерге әкелу. Ол заманда Ленин туралы әңгіме айтуға қатаң тыйым салынған. Десе де Айманов Ленинмен бірге гимназияда оқыған археолог ғалым кейіпкерін енгізеді. Және археологтың аузына мынандай сөздерді салады. Ол томаға тұйық жүретін. Оның достары да аз еді.
сарқышта өңді ол тұтығып сөйлейтін. Сталин билік жүргізген жылдары еш зияны жоқ артық сөз үшін де адамдар қамауға алынып жататынын ескерсек, режиссердің өз кейіпкерін бұлай сөйлетуі сөз жоқ батырлық. Сондай-ақ фильмде әлдебір шенеуніктерге жақпай қалып, картинаның тағдырына балта шабуы мүмкін эпизод бар. Ол қарт шешен туралы үзінді. Онда вагон шатырмен келе жатқан көлеңкенің сұлбасынан қарттың бейнесін байқайсың. Қария ақтық сапарға ата мекенінен аттануды қалайтын. Көп замай ол қайтыс болады. Арманда кеткен қарттың сүйегі жат жұртта қала береді. Balam, balam, yer balam, bayanım. Атасы мен немересінің табысуы фильмнің шарықтау шегі. Мен бұл картинаны талай рет көрген, алайда осы эпизодты көрген сайын жанарыма жас үйірледі. Бұл эпизодта атасы мен немересінің қауышуына қуану ғана емес, одан да артық ғажайып сезімдер бар. Меніңше, келер ұрпақ алдындағы парызымыздың орындалған үшін қуанатындаймын. Ал шебер ерімді сюжеті соңына дейін көрерменді елтіп отыратын Атаманның ақыры фильмінде режиссер символикалар жиынтығын ұсынады. Мәселен, Қасым Хан жау тылына барар жолда белгісіздік пен қауіп-қатерге, өлімге жетелер өзенді кесіп өтеді. Ең соңында тапсырманы орындап, зират арқылы қайтып оралады. Мазарлар өмір мен өлімнің, достық пен қастықтың шекарасына айналады. Енді ол 69 жылы мынау «Известия» газетіне мақала шықты Қасым Хан Чанышев туралы. Сол Шәкен сосын Андрей Кончаловский шақырып алып, екеуі сценарийін жазды. 70 жылдың басында бастап аяғында бітірді. Шәкеннің үлкен шеберлігінің арқасында ұйымдастыру шеберлігі жан-жақты, актерлар ансамблі жақсы болды. Атаманды ұтыпты, Стрежельші ойнады, Абдюшко сияқты, Саранцев сияқты актерлар, бізден Солнур Мұхан Жантурин, осы актерлық ансамбльдің жақсылығынан осы актерский фильм болып шықты бұл. Мен білетіннің бәрі менікі емес. Менікі тек өзім жасап шығарған нәрселер ғана деп Пруст айтқандай, Шәкен Айманов 10-нан аста фильм жасап шығарды. Олар әлі күнге дейін халық сүйіспеншілігіне бөленіп жүр. Әлде ел аузында. Оның есімі Қазақфильм киностудиясына және еліміздің қала көшелеріне берілді. Майталман киногердің шығармашылығы талай рет зерттелгені белгілі. Ол тұңғыш кино режиссер. Ол қазақ киносының негізін қалаған деп талай айтылды. Десе де, оның туындыларын әлі де тереңнен зерттей алмай келе жатқандаймыз. Әлде бір нәрсе айтылмай қалған тәрізді болып көрінеді. Режиссер Айманов 8 қырлы бір сырлы жан болған. Сүйікті кейіпкері алдаркөсе тәрізді ән салып, айналасын күлдіріп жүретін. Айманов қазақ би өнерінің ханшайымы Шара Жиенқұлованың сіңлісі Хадишаға үйленген. Оның ұлы Мұрат Айманов танымал кинооператор болған. Шәкен Аймановтың ғұмыры шығармашылық шабыты кемеліне келген шағында кілт үзілді. 1970 жылдың 23 желтоқсанында Мәскеуде Атаманның ақыры фильмін көркемдік кеңеске тапсырып болған ол Горький көшесін кесіп өтпек болады. Алайда Шәкен Аймановты күтпеген жерден көлік қағып кетеді. Егер кино заңына сенсек, ақырғы монтажды жүзеге асыратын ажал екен. Кинотеоретигі, әйгілі режиссер
Пьер Паоло Пазолини айтқандай, фильмнің толық картинасын жасайтын ақырғы монтаж. Мәскеудің қара жолында небәрі 56 жасында қапыда қиылған қайран ғұмыр. Бүгінгі режиссерлар әлі күнге дейін Тақиялы періште немесе біздің сүйікті дәрігер сияқты музыкалық комедиялар түсіре алмай келеді. Түсіруді армандайды. Мінекей, Аймановтың келешек кинематографистер толқынына қалдырған өсиеті де осы еді. Армандаңдар, өз қиялдарыңда батыл болыңдар, еңбектеніңдер, сонда ғана армандарыңа жетесіңдер. Dünyayı tozla mühür.